Армысыздар, құрметті ұстаздар мен студенттер. Қайырлы күн бүгінгі білім мерекесінің қадірлі қонақтары. Аграрлық ғылым білімінің киелі қара шаңырағы Қазақ ұлттық аграрлық университетіне қош келдіңіздер. Добрый день, дорогие студенты, уважаемые преподаватели! Сегодня знаменательный день для всей системы образования. День знаний. Это день добрых начинаний и свершений. Начало нового этапа в становлении личности, постижении студентами наук и участии в общественной жизни. Құрметті бірінші курс студенттері, сіздердің университет қабырғасындағы алғашқы күндеріңіз ерекше басталып отыр. Себебі күні кеше біз Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығын атап өтсек, бұл Қазақстандағы іргелі де беделді оқу орындарының бірі және бірегейі Қазақ ұлттық аграрлық университетіне 85 жыл толды. Мерейтой барымызға құтты болсын! Еркіндіктің тұлығынан нәр алдық, ер түріктің кіндігінен жар алдық. Әнұраным айбынымды танытса, ата заңым, мақтанышым адамдық. Қазақстан Республикасының гимні. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің астаны, еліме қарашы, ежелден ердеген атылы шылты ғой, намысын мергеген Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының вице-президенті академик Тілектес Исабайұлы Есболов мырзаға беріледі. Республикамыздың әр аймағында бүгін білім күні. Кеше ғана еліміз біздің ата заңы Конституция күнін атап өтті. Осының барлығы еліміздің өркениеттілігі, еліміздің болашағы. 21-ші ғасыр ол жастардың ғасыры. 21-ші ғасыр ол болашағымыздың ғасыры. Бүгінгі білім күні өзінің әр мемлекеттің өзекті негізі болады. Сол негіз әр мемлекеттің экономикасының локомотиві ол білім мен ғылым. Бүгін мына біздің өркениетіміздің негізі білім мен ғылымның күні. Бүгінгі мына мерекеміз орны толмас. Жалпы қазақ елінің әр жанұядағы бүгін қуанышы, әр жанұя қазақ елі бүгінгі күнмен қуанып отыр. Сіздерді білім күні мерекесімен және жаңа оқу жылының басталуымен құттықтаймын. Бүгінгі 21-ші ғасыр білім мен ғылымның ғасыры. Бұл ғасыр жас, дарынды, өміршең, белсенді, ғылым мен білімге құмар жастардың дәуірі. Білім алуға деген биік талапқа қажырлы еңбек қосылса, жас ұрпақтың байымдайтын биік жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың заманауи әлемде елдің қуаты ең алдымен азаматтардың біліммен өлшінеді. Сол білімді әжетке тұрмыс игілігіне жарата білу бағаланады деген сөзі баршамызға белгілі. Шынында да оқу орны қабырғасында алған білімді еліміздің экономикалық дамуына, оның ішіне Қазақстанның аграрлық секторын өркендеуге жұмсауға бірде бір мүдделі тұлға осы тұрған студент жастар, Қазақстан Республикасы
негізгі приоритеті анықталып отырған еліміздің негізгі экономикасының саласының бірі ол аграрлық сектор, агроөндіріс кешені. Біздің университет, жалпы еліміздің бас университеті, 10 университеті, 9 университет елбасының жарлығымен анықталып отырған университет, соның бірі нағыз бірегейі Қазақтың ұлттық аграрлық университеті. Кезінде заманымыздың заңғар жаршысы Мұхтар Әуезов халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін білім деген болатын. Расында да бүгінгідей жаһандану жағдайында біздің тәуелсіз еліміздің әлемнің озық мемлекеттерінің қатарынан табылу үшін білім мен ғылымның өркендеуі аса маңызды. Сондықтан біліміз деп аруғалы Алматыға келген сіздерді отандық аграрлық білім мен ғылымның қара шаңырағы Қазақтың ұлттық аграрлық университетті таңдағандарыңызға ерекше ықылас білдіре отырып, алғашқы қадамдарыңыз құтты болсын деймін. Ардақты ұстаздар, қадірлі алғашқы міне бірінші курс студенттері, барлықтарыңыздың бүгінгі үлкен қуанышты мереке білім күні құтты болсын. Медеу ауданы бойынша міне бүгін 3789 бірінші курс студенттері жоғарғы білім орындарының есігін ашып, табалдырығын аттап отыр. 21-ші ғасыр білім мен ғылымның ғасыры болса, елбасының бір сөзі бар. Мынау күнде өзгеретін алмағайып дүниеде өзгермейтін тұрақты екі нәрсе бар. Ол білім, ол еңбек. Сондықтан асыл арман әсем қала Алматыға келген, білім нәрін сусындауға келген құрметті студенттер, қадамдарыңызға гүл бітсін. Осы ғылым жолындағы, білім жолындағы еңбектеріңіз жемісті болсын. Ертең күні мәңгілік елге апаратын, 30 елдің қатарына кіретін Қазақстанның болашағын жасайтын міне отырған осы жас түлектер, еңбектеріңіз лайым жемісті болып, оқу білімдегі көрсеткіштеріңіз жоғары болсын. Ұлы Абайдың сөзі бар: білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын сырын ұғуға көкірегінде болсын көз дейді. Сондықтан мына ардақты ұстаздарымыздың берген білімі жастарымызға жетіп көңілдеріне тисін. Қадірлі қауым, барлықтарыңыздың бүгінгі білім күні құтты болып, тек қана қуаныштарда, осындай мерейлі мерекелерде басымыз қосыла берсін. Лайым Қазақтың қара шаңырағы Қазақ ұлттық аграрлық университетпен біз мақтана берейік. Лайым солай болсын. Рахмет. Бүгінгі мереке мерекемен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Біздің Медеу аудан филиалының төрағасы Сұлтанбек Алмазбекұлының атынан сіздерді құттықтауға рұқсат етіңіздер. Құрметті ұстаздар, құрметті студенттер, аға іні қарындастар, барлықтарыңызды айтулы мереке, осы мемлекетіміздің мақтанышы, 85 көктемді баса өтіп, 85 күзді аяқ алып келе жатқан біздің киелі қара шаңырақтың бүгінгі қасиетті күні құтты болсын. Барлықтарыңызға, ана қазақта керемет сөз бар, уақыт бәрін ескертеді дейді. Бірақ уақыт ескерте алмайтын бір дүние бар, ол білім алу, білім, ғылым. Сол уақытта қарсы шабатын білім ғылымды сіздер уақытымен алса екен деймін. Жаңа Кетес Сабайұлы өте керемет айтып кетті, жастардың уақыты бос өтпеу керек. Сіздердің бүгінгі сіздерге деген артылып отырған жүктің ауыр екенін білесіздер. Еліміз бүкіл әлемдік сауда ұйымының мүшесі, яғни сіздер келешекте бүгіннен бастап осы білім алып, ертеңгі әлемдік бәсекеде ойып тұрып орын алуға осы қара шаңырақта үлкен жағдай жасалынған. Бұндай жағдай кез келген ауыл шаруашылық университеттерінде жасалмаған. Қазақстан бойынша 9 ұлттық деген ат берілген университеттің айтулы да атаулысы осы университет болып табылады. Сондықтан барлықтарыңызды мақтана алатын, мақтан тұтатын университетке қош келдіңіздер демекпін. Және де қазіргі елбасының қойып отырған саясаты 2050
бағдарламасында да ерекше айтып өткен ауылды жаңғырту ол сіздердің қолдарыңызда. Олжас Сүлейменовтің керемет сөзі бар ғой. Тауды аласырата белгенше даланы көркейтейік деп. Даланы көркейтетін уақыт келді. Оны сіздер көркейтесіздер. Сіздер мен біздер бәсекеге қабілетті маман болсақ қана елбасы айтқан 100 қадамын орындап, елбасының берген тапсырмаларын орындап, елбасының үлкен де өнегелі жолын одан ары жалғастыратын сіз бен біз боламыз. Сондықтан да құрметті іні қарындастар, барлықтарыңызды жақсы білім алып, осы университеттің атын одан ары шығара берулеріңізге тілектеспін. Құрметті Бектес Исабайұлы, сізге осы үлкен шаңырақты басқарып отырған салмақты да салихалы жолыңызда еңбегіңізге табыс, деніңізге саулық тілейміз. Аудан сізбен мақтанады, қаламыз сізбен шаттанады, еліміз өзіңізді мақтан тұтады. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, еліміздің көркейіп дамуына үлес қоса беріңіздер. Қазақстан Республикасының мен... бүгінгі қадамдарын дей отырып, алғашқы сөзді бірінші курсқа қабылданған студент жастарымыздың ант беру рәсіміне кезек берсек. Мен ветеринария факультетінің бірінші курс студенті, адамзат тіршілігі үшін маңызды орын алатын ветеринария саласын дамытуға, төрт түлігіміздің түгел болуына үлкен үлес қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен инженерлік факультетінің бірінші курс студенті, еліміздің аграрлық секторына қажетті жаңа құрылғыларды, заманауи озық технологияларды ойлап табуға септігін тигіземін деп, салтанатты түрде ант етемін. Мен технология және биоресурстар факультетінің бірінші курс студенті, азық түлік қауіпсіздігін қадағалауға, халқымды болашақта сапалы тағаммен қамтамасыз етуге зор үлесімді тигіземін деп ант етемін. Мен орман және көкөніс шаруашылығының бірінші курс студенті, кең байтақ еліміздің жерін тиімді пайдалануға және орман шаруашылығын дамытуға өз үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен гидротехника және мелиорация және бизнес факультетінің бірінші курс студенті, ел экономикасының алтын діңгегі аграрлық саланы қаржылық экономикалық тұрғыдан қамтамасыз етуге және де су көздерін тиімді пайдалануға өз үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Агробиология және фитосанитария факультетінің бірінші курс студенті, еліміздің өсімдік шаруашылығын көркейіп дамуына, аграрлық сектордың жетілуіне өз үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Батылықтан жеңіс туар, кеңеген әзілімнің кеңістігі. Отана отан деген осы мекен, ұғымның дүниеде еңіз табар. Осы жер біздің өсіп өнген өлке, Керемен Жәнібекті көрген өлке. Әлемде қазақ атын әйгілеген, Жамбыл мен Нұрсұлтанды берген. Арқатам аруа
ғашығымдай мәңгі сүйемін. Hey!
Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әнұраны. Сөзі Шөмішбай Сариевтікі, әні Дүйсенхан Сыздықовтікі. Орындайтындар оқу орнымыздың студенттері. Шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті студенттер, білім ғылым жолындағы ізденістеріңіз табысты, қиялдарыңыз ұшқыр болсын, қанаттарыңыз талмасын. Жаңа оқу жылы толағай табыстарға, жаңалықтарға толы болсын. Сіздерге сәттілік тілейміз. Осымен білім күніне арналған салтанатты жиынымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.